Еуроодаққа Грекияға мигранттарды орналастыру үшін 209 миллион еуро бөлді. Еурокомиссияның мәліметінше қазір бұл елде 60 мыңнан астам босқын көмекке мұқтаж. Бөлінген қаржы келімсектерді уақытша орналастырып, жұмыспен қамту үшін қажет. Оның 93 миллионы 22 мың босқынға баспана жолдауға, 57 миллионы әлеуметтік қажеттіліктерге қалған үкіметтік емес ұйымдарға беру қарастырылған. Мысалы, былтыр наурыз айында Грекия мен көрші елдер шекараны жауып, босқындар грек жерінде қалып қойған. Салдарынан мигранттар лагерлеріне адамдар сыймай, жағдай ушыға түскен еді.